ескерткіштерді қорғау орталығының құрылғанына биыл 30 жыл. Мерейлі мерекеге орай бірқатар шара өткізу жоспарланған. Ауқымдысы республикалық ескерткіштану тақырыбындағы конференция болмақ. Экспедиция жұмысы да қарқында. Әсіресе облыс орталығынан Шалғай орналасқан Байғанин ауданына қарасты аумақтарды зерттеп, зерделеу көзделген. Өңірдегі 900-ге жуық ескерткішті тізімге алып, құжаттарын қайта сызу жұмыстары басталып та кетті. Жаңадан салынған ескерткіштерді анықтап, тарихи жәдігер қатарына енгізбек. Қала тұрғындары үшін конкурс ұйымдастырылады. Қатысушылар өзі туып өскен өлкедегі ескерткіштерді суретке түсіріп, фотосын әлеуметтік желіге жариялауы тиіс. Мартук, Қарғалы, Байғанин аудандарындағы этнографиялық ескерткіштерге барып, осы ескерткіштердің сызбаларын сызып, дронмен суретке түсіріп, осындай бір жұмыстар жасалған. Негізінен Байғанин аудандарына жоспарланып жатыр, себебі Байғанин ауданы өте шалғай, бұған дейін көп адам аяғы баса бермеген, өте ежелгі ғажайып ескерткіштер шоғырланған аудан. Байғанин сонымен қатар Шалқар, Ырғыз аудандарына, осындай шалғай аудандарға баруды жоспарлап отырмыз. Биыл Алғадағы Шәкен Ишан мешіті мен Мұғалжардағы Көк мешіт қалпына келтіріледі. Дәл осындай жұмыстар Әйтеке бидегі Самрат кесенесі мен Байғаниндегі Жұмағали Ишан мешітінде жоспарланып отыр. Ескерткіштерді қорғау мекемесінің тізіміне алынған Ойыл ауданындағы Қызыл мектеп тарихи ғимаратының қалпына келтіруді де сәулетшілер биылға жоспарлап қосыпты. Адам көп баратын жерлерге біз қолдан келгенше реставрация жүргізіп, сол жерге адамға пайдаланатындай етіп іске асырып бере аламыз. Енді бірақ енді Ақтөбе облысында мешіт, кесене ол өте көпті, оның бәріне енді қаржылық не талап етіп, сол үшін енді бәріне бір үлгеру өте қиындау болады. Дәл қазіргі уақытта мен Ақтөбе қаласындағы барлық ескерткіштерге мен қайтадан сызу жұмыстарын жүргізіп жатырмын. Өткенде енді қазір паспорттар ненің бары жаңаша форматта өтіп жатқасын, менде жаңа несін ескерткішті толымы сызу.